Короче, мынамды қазір аяқтай қой, аяқтай. Так, біз мынаны жасап жатырмыз, достар. Хайю, барлықтарыңызға сәлем, достар. Фу, мына звондап жатқан кім осы? Алло, не болды? Алло, ё-моё, чё там, қалайсың? Құрылыс бар жеделде. Не болды тағы? Құрылыс жасап жатсам өз үйімде. Келіп құтыра бере ма? Не болды? Иә, құтыра беріп. Зай, жағдай ғой, не болды? Сен неме звондап, не болды дейсің ғой? Мен саған звондап тұрғандай. Короче, саған байлық берейін ба дей? Мен бай кеттім ғой. Қалай? Мер тона кеттім мен. Ой, ақымақ, неге тонайсың, а? Екі аласың де. Неге? Мә, мыналар шықпай жатыр. Бай, бай қол, бай қол, бай, бай бал болғың деп па? Иә. Неге? Бірақ тонау. Тонап Құрыңдар. Бөлмемді жасап біттім. Мен вообще бірінші қабатын, екінші қабатын вообще жасаған жоқ. Тек қана компьютерін жасадым ғой. Е, давай сенікіне келемін. Менде вообще төсек жоқ. Давай. Иә, менде екі төсек бар әйтеуір. Өтірік өтірік қойып жатырмын мына жаққа. Е, чё там, мен қалайсың? Қалай, не болды, не жағдай, анау мынау серіп ұзақ. Үйде тұрасың ба не? Иә. Бәсе камера ұстапсың. Не мынау? Қайсысы? Мына лампаны неге қойып тастағансың? Мына жерге бір түрлі болып тұр маған сондай нәрсе. Мынау не үшін? Өтірік өтірік қоя салғам. Білесің Не, ба, мен бөлмемді қара. Олардан еще камера тауып алдым ғой, қара қандай камера. Е, бай, мынау натуре мықты. Е, маған телефон сатып алу керек еді. Не мынау, қарашы. Чё, менікі сенен нормально екен. Ема. Болды. Ё-моё. Менікі сенен нормально. Иә. Ё-моё, мен барып магазинге барып тез тез заттар сатып алмасам, сен ұйықтай бер, е. Аха, сатып аламын. қазір. Ақшаң жете ма? Ақшаң жете ма? По-моему, иә. Асты достар, қараңыздар, еще мынандай үй салғанбыз ғой алдында. Бетін көрсете салып, бірақ әлі салынып болған жоқ. Өткенде Давай. бірақ әлі салынып болған жоқ. Давай. Мен кеттім, мықты мықты деген киімдерімді киіп алайын да мынау. Короче, екеуміз Опа. қайта үй салған болатынбыз. Осы мен тамақ іше берейінші, сөз қаным асып тұр. Тым болмаса бір нормально тамақ жейінші, стейкті. Стейк, стейк. Ням, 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 ням. Стейк жеп болды. Дәмді екен. Иман, мына жерге салып аласың ба не ас үйді? Бір изумрудқа сатып алған соң iPhone 13. Неге iPhone алдың? Білмеймін, алғым келді. Мен жата беремін. Сен не жеп жүрсің? Стейк жегем ғой. Мен де сатып алып жеп келе жатқанмын. Ой, есік таппаса келе жатырық қой. Да, мен мына шетіне жатам. Опа. Стейктің дәмі дәмді екен, жей бергім келіп еді ғой қайтадан. Сондықтан да отырып тұрмын. Мен де таңғы асымды істеп алайын. Стейк деген күшті ғой. Отырсайшы, неме тұрып тұрасың? Үй, бітіріп тастадым ғой. Сен ше? Жоқ. А, сен бітірген жоқ. Әлі жеп жатырсың ба? Давай, мен кеттім. Қуамай? А, жарайды, давай. Қуасың, иә? Қарасайшы. Мынау қайдан тігілген? Қайдан? Короче, мынау. Мынандай ше, драконнан тігілген ғой, короче. Драконнан тігілген. Шу мен өзіме бара жатқан кезде, келе жатқан кезде осындай киімдер сатып алғансың ғой, короче. Міне, нағыз мен бай адаммын. Қарасайшы маған. Иә, иә, иә. Көрдің бе, мына сен ботсың. А. Е-май. Ал достар, жалғастыратын боламын. Ерал, бергеш. А, анда жүрсің ба? Не болды? Анда жүргенде жүр, кеттік, мен ана үйімді жөндеп тастайықшы, е-май. Негізі мен ерініп тұрмын десем. Сен сыртын жөндей бер, мен өзім ішін жөндеп Мен ерініп тұрмын. Жөндеші, Шаршап қатпай. тұрмын. Қатпай жөндеші. А, құлаймын. Короче, достар, біз сол мен Дәуітке көмектесуге шешім қабылдадым. Өйткені жылап болмай қойды десең, иә. Короче, мен олардың терезесін жөндеп тастайын. Е, қалай жылап? Ойнап айтып тұрмын, не болды? Мен олардың қазір оның терезесін Постоянно Хэллоуина. Мен қазір оның, достар, мен оның терезесін жөндеп тастаймын. Сосын деп сол терезесін жөндеп тастаймын, болды. Сен все, достар, арнада видео шықпай қалды, өйткені скоро енді жазда шығып тұрады деген ойдамын, өйткені демалыс қой. Иә, күніне шығып тұрамын жа. Аха. Достар, мен неге ана бастың каналыма түсірмей кеттім десеңіздер, қазір жаздан соң ба, ертең ба видео шығады. Соны қараңыздар. Айтпай қоясың ғой, короче. Жерде туалет болсын, жерде асхана болады. Сен туалет жоқ қой? Менде Иә. мына жақта туалет па, туалет па, скибиди туалет па де? Бір скибиди доп доп де. Скибиди туалет дейсің. Неме, скибиди туалетке түсесің ба, не сен? Иә. Достар, короче, Короче, маған айтпақшы, менде жаңа телефон сатып әкелемін. ана айтады. Скибиди доп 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 с с деп қойып. Достар, мына әнді кім біледі, лайк бассын осы арнаға. Еще көп адам, почти 100% адам менің каналыма тіркелмей көреді екен. Сосын өтінемін, жазға дейін, короче, жаздың екінші айына дейін 100 подписчикке жетеміз бе, әлде 90 ба, 50 ма, сондайға жетейік. Скибиди доп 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 с с с с деп не? Бір жылда болсын, 100 подписчикке жету деген челлендж қояйық бір жылда. Бір жыл әлі көп қой, достар. Сондықтан сол кезде Еще 100 достар, подписчикке менде жетейік. жаңа телефон алса, маған алып берсе, сол Я мен попробую. Соған обзор жасайтын боламын, достар. Ал достар, мен видеоны аяқтаймын ғой деймін. Жарайды, достар, видео аяқтаймын. Сендермен бірге болған мен, Ера Кизет. Сау болыңыздар.